Енді Ақшқа келсек. Ақш соты қазақстандық студент Азамат Тажаяқыпты 3,5 жылға бас еркінен айырды. Әуелде дәл осы іс бойынша тағы бір отандасымыз Диас Қадырбаев 6 жылға сотталған еді. Жергілікті прокуратураның деректеріне сай, бұл екі жігіт лаңкестік әрекетті жасаған Джохар Сарнаевпен таныс болып, оның теракт дайындап жүргенін біле тұра полицияға хабарламаған. 2013 жылы сәуірде Бостонда марафон кезінде бомба жарылып, екі адам қаза тапты. Тағы 200-ден астамы жарақат алған. Жақында Джохардың өзі өлім жазасына кесілген болатын. Менің ойымша, бұл терактқа қатысы жоқ адамға 42 ай беру өте көп. Мүмкін біреу білетін болар, мен Америкаға алғаш рет келіп, балама түрмеге барғанымда, Азамат менен жарылыс болған жердегі мемориалға гүл шоқтарын қоюды өтінді. Оның көңілі жай таппай жүр, ол білместікпен Бостон халқына жамандық жасаған үшін қатты өкінеді.